Жол апаты Бадам Шымкент тас жолында таңғы уақытта болады. Оқиғаға куә болғандардың айтуынша, жоғарғы жылдамдықпен келе жатқан Мерседес көлігі жол үстінде тайып, қарсы бағыттағы Volkswagen Passat автокөлігімен соқтығысқан. Соның салдарынан Мерседес тайып, жолдан шығып кетеді. Осы көлікті басқарған жігіт машинасының тайып кеткенін өзі де айтып отыр. Тайып шығып тұр ғой жолға, братан. Қанша мен келе жатырдыңыз? Мерседестің жүргізушісі Шымкент қаласынан шығарда жолда тұрған адамдарды мінгізіп алады. Діттеген жерге жете алмаған жолаушылардың барлығы дене жарақатын алған. Жолда келе жатыр, алдыңғы машинаға, алдыңғы шығам деп машина тайып кетті, алдыңғы машинаға соғысты. Мен машина екі-үш рет айланды, соны білемін. Қандай машина сіз? Біз Мерседесте отырдық. Passat автокөлігінің жүргізушісі де ауруханаға жеткізілген. Сонымен 5 науқасының арасында болған 1989 жылғы азаматша жүкті екен. 19 жастағы және 32 жастағы екі науқас та жансақтау бөліміне жатқызылды. Екеуі жансақтау бөлімінде ем қабылдап отыр. Диагнозы қандай? Диагнозы көптік жарақат. Жамбас сүйектері сынған, балтыр сүйегі, сан сүйегі сынған. Ішінен қан шығып, қан көп шықты. Сондықтан операция бөлімін көтерді. Ол бір адамдық, иә? Бір адамдық. Қалған екі адам? Екі адам науқастың екі де жамбас сүйегіне сынып жатыр. Қазір дәрігерлер аяғы ауыр әйел мен екі жолаушының жағдайы ауыр екенін айтуда. Ал екі науқастың жарақаты орташа деңгейде. Оларға медициналық көмек көрсетілгеннен кейін бөлімшелерге жатқызылады. Ал облыстық ішкі істер департаментінің өкілдері жол апатының себеп-салдарын анықтау басталды деп хабарлайды. Ернар Балабеков, Бахтияр Ташболатов, Ербол Махашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.